Бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ және мен қасымда амандасып кет Ринат. Ринат. Сәлем достар. Ринат. Сіздермен бірге мен Ринат. Что-то басып. Ай, Короче, достар, бүгін бізде тағы да влог, достар. Ринат қазір менің үйімде. Біз деген енді ертең Ершат келеді, өте қызық болады, достар. Алматыға тағы да барамыз, так что видеоны ауыстырмай қарап отырыңдар, достар. Лайктарын басыңдар, арнамызға тіркеліңдер. Достар, иә, давайте тіркеліп кетіңдер барлығыңа. Енді ертең Алматыда жалғастырамыз. А жоқ, ертең Ершат келеді тағы, достар, сол кезде көрісеміз. Так, достар, тағы да барлықтарыңа сәлем. Қасында Маулен мен Ринат, достар, біз қазір аэропортқа келдік. Ершат аэропортқа келді, қазір оны күтіп алуға баратырмыз. Примерно ар жақтарда ол. Қазір Ершатқа барамыз, достар, и ертең уже Алматыға кетеміз. Амандасып кеті. Бәріңе сәлем. Иә, достар, күтіп алдық Ершатты. Қазір енді Алматыда жалғастыратын шығармыз влогты. Алматыда емес екенбіз, достар, біз әлі Шымкентте екенбіз. Пойызға заттар жинап жүрміз қазір. Не аламыз білмейміз. Бәрін дұрыстап жинап алуымыз керек. Біз сол баяғыда видео түсірген жердеміз. Иә, достар. Достар, кешіреміз, енді ары қарай Алматыда жалғасады, өйткені Шымкентте ары қарай запись жасаған жоқпын. Короче, достар, біз деген қараңдар, пойыздан түстік, Алматы 2, Ринат, Ершат, қазір енді квартираға қарай баратын боламыз, достар. Жылы екен да. Шымкентте қараған жылы, кеше Шымкент. Еба жел болып отты ғой. Ал достар, біз кетіп бара жатырмық. Кайфпен. Жіппен квартираға кетіп бара жатырмық, достар, короче. Короче, достар, бізді қандай квартираға келді деп ойласаңдар, естерінде ма мынау, достар? Баяғыда тұрған жеріміз осы жазда. Дәл осы домда тұрғанбыз баяғыда жазда, и бүгін тағы да тұрайын деп жатырмық, бірақ басқасында Аноста тұрамыз. Қазір енді квартираға кірген кезде ішіне полностью обзор. Тағы да кешірім сұраймын, квартираға да обзор түсірмеппін, ұмытып кетіппін. Достар, біз, в общем, жазда келген батутқа келдік. Еба, подушкаларын ауыстырыпты, достар. Короче, как всегда, Дейлин, Ринат үшеуміз батутқа келдік. Мәш, кішкентай балалар тола мында. Дерсік болады. Ертең уже Нұрлан келеді, ертең. Нұрлан келеді, Нұрландарға барамыз, достар. Қызық болады, қой кеттік. Тұр, Ринат. Қаш. Қазір, достар, Ринат көрсетейін. Қаш, Ринат, қаш, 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 қаш. Балақай. Опа, опа, достар. Ершатпен бірге секіреміз. Давай, давай, давай. Так, достар, короче деген, мынандай тамақ кім есінде, жазда келген жерге келдік, достар. Ринат, Дейлин үшеуміз бірдей, как всегда. Енді кап осыны жейміз. Дәмі мощный екен, достар. Ас болсын сендер де, егер тамақ жеп отырсаңдар, бетесінде хоп деп батып жей бересің ғой, короче. Так, достар, уже бізде екінші күн басталды. Так, достар, тағы да барлықтарыңа сәлем. Бұл бізде уже екінші күн. Біз қазір, достар, Мегаға келдік. Как всегда, осы үш составпен Мегадамыз. Так, шашым өмір білмей қойын, еба бұт шығып отыр ғой шашым. Қазір көріп жүр киімдерді. Может быть, бір киім алып қалатын шығармыз, достар. Достар, біз деген қазір Есентайдың ішінде жүрміз. И біздің қасымызға, достар, Нұрлан Қалам. Нұрлан Қалам, достар. Roblox. Майнкрафтер. Майнкрафтер. Free Fire, сосын CSGO. Менің каналыма жазылыңдар. Жазылып кетіңдер, 500 мыңға жеткізіп тастайық, достар. Жүрміз біз, не істерімізді білмейміз. А, кстати, достар, маған деген Фингерпродан подарок алған болатын, достар, сендер көрсеттім бе, көрсетпедім бе, білмеймін. Өз далада кеш, мына жақта мынау да влог түсіріп жүр, достар. Короче, лайктарын басыңдар енді. Мында, короче, TikTok түсіру тайм болып жатыр. Мен TikTok түсіріп тастадым, достар. TikTok'ымызға тіркеліп кетіңдер, менің де ссылкалары описаниеда болмайды TikTok'тың. Айшуақ түсімде шығады, достар. Короче, осындай дерзкий видтан біз деген TikTok түсіріп жатырмық, мықты-мықты видеолар саламыз бұйыртса. Достар, біз деген өзіміздің түнгі асымызды бастадық, достар. Кешкі ас деші. Кешкі ас, мақ, мақ. Сағат неше болды? Түн болды ғой. 10 болды ма? 10-нан 11 болыпты, достар. Бізге ас болсын, достар. Сендер де тамақ жеп жатқандар болса, ас болсын. Достар, тағы да барлықтарыңа сәлем, қалайсыңдар? Короче, бізде бүгін үшінші күн. Біз деген бүгін, достар, Шымбұлаққа барайын деп жатырмыз. Шымбұлаққа барып сырғанаймыз таудан. Қазір үйдеміз пока что, достар. Енді үйдің ішіне обзор түсірмеппін. Сәл нормально болған кезде түсіремін. Қазір үйдің ішін бәрі жайрап жатыр, достар. Кішігірім көрсетіп кетейін. Бардак болып жатыр, короче, мына бір бөлменің өзі. В общем, достар, қазір Шымбұлаққа барамыз, достар. И Шымбұлақ. Короче, достар, біз енді Медеуге баратын болдық. Шымбұлақ отмена. Шымбұлақ жабылып қалды дейді. Мына жерден қазір аламыз да и Медеуге барамыз. Достар, біздің негізі бір жеріміз жаман ауыр екен. Медеуге енді келдік па десем, уже сеанс бітіп қапты. Енді кешкі 5-ке шейін күтеміз ол жақта, достар. Әлі кешкі 5-ке шейін 1,5 сағат уақыт бар. Ол кезде еще Шымбұлақ та ашылады, достар, кешкі 6-ларда примерно. 5-те 5-тен 8-ге дейін, достар. Иә, достар. Енді көреміз ал, Медеуге келіп қойды, енді күтеміз қазір. Примерно кешкі катаниямен жүрейін деп тұрмыз ғой осы жерлерде біз деген. Қараңдаршы, мына жер кәдімгідей әп-әдемі, достар, қараңдар, таулар, Шымбұлақ вообще әдемі. Ана ана жақта көрінбейтін шығар сендерге, канатында ұрушылар кетіп барады. Короче, достар, біз Медеуге кірдік. Бірақ енді түсу керек мынандай биіктікпен, конькимен. Кеттік ал. Вообще ыңғайсыз, достар, мынамен. Ойбай, ойбай, ана екен жүзі қараң. Е, мам, мына жақта қайтып жүрген емес қазір біз. Короче, достар, болдық біз деген. Қайттық, аяқ деген талып кетті, достар, мына жақта деген адам да көбейіп кетті. Короче, аяғымыз шаршап енді қайтамыз қазір. Осы ана студия кімнің есінде, достар? Ана екі столдағы студия кімнің есінде, комментарий жазып кетіңдер. Сапарға келдік. Сапарға мынау Ершат бауырым телефон ақтаратын болады. Менің жолымды берсін, айналайын. Лайктарын басып отырыңдар, достар. Қазір деген көреміз Ершат телефонда не бар екенін. Дейін келіп отыр. Соны бүгін не істейміз? Дейін телефонының ішінде не бар, соны бірге білетін боламыз. Дейіннің телефоны iPhone 13, өзінің видеосын көрген. Одан кейін мынау не, банкирский ма? Музыка, да. Одан кейін Майнкрафт, Айшуақтың видеоларын көреді екен. Музыка. Так, достар, біз осы кезде сапардан шығып, ары қарай тағы да Нұрландарға барған болатынбыз. Тағы да Нұрлан мен Прикольчикке келдік, достар. Прикольчик және де Бержан. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. В общем, келіп бәріміз енді пельмен жеп отырмыз, мыналар толтырып алып алыпты. Әр нәрселер. Ашып кетті балалар ба? Мен не істеп отырмын анда? Шымбұлақ түсірдіңдер ма? Меломанға келдік. Не үшін келгенімізді білмейміз, бірақ просто так жүрміз әйтеуір, достар. Влогқа қоса беремін мынаның бәрін мен деген. Не ол? О, Наруто емес екен, достар. Так, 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 достар, осы кезде біз енді точно Шымбұлаққа барған болатынбыз. Бүгін өз Шымбұлаққа қарай баратын боламыз, достар. Кеше бара алмай қалдық. Бүгін енді бара тұрып заттарымыздың бәрін дайындап қойдық осы жерде. Бәрін бір жерден алдық, достар. Өте арзан жер екен. В общем, кеттік. Достар, біз келдік наконец-то Шымбұлаққа. Кеше болмай қалып еді, енді бүгін келдік, короче. Билет бағасы айтпай ақ қояйын, достар. Вот, короче, мына жақта Айшуақ. Бәрі влог түсіріп жүр, короче. В общем, сол, достар, қазір Шымбұлаққа көтерілгеннен кейін түсіремін ба, түсірмей көремін. Біз деген отырдық. Қазір арттан көтеріп келе жатыр. Қараңдар, біз деген келдік Шымбұлаққа. Не деген вид мынау. Мен білмеймін қазір енді, достар, сырғанақтан видеоға түсіре аламын ба, түсіре алмаймын ба, өйткені өте қиын. Бірінші рет келіп тұрмын, содан кейін вообще тем более қиын болады, достар. Походу түсіре алмайтын сияқтымын, достар. Егер түсіріп жатсам, түсіре алатын мүмкіндік болса түсіремін обязательно. Бірақ, достар, ешқандай видео түсіре алмадым, себебі, достар, әбден құладым ана жерде бірінші рет барғандықтан. Короче, Шымбұлақтан видеолар осы ғана. Достар, тағы да сәлем барлықтарыңа. Влог түсіруді вообще ұмытып кетіппін. Короче, біз деген мега жақта келе жатырмық, достар. Қазір енді тағы да Есентайға баратық. Нұрлан камерасын ұстап алдым қолыма. Зор екен камераң, Нұрлан. Рахмет, рахмет. Зор екен, Нұрлан. Прикольчик. Сен камераң говно болып қалды. Бәсін бетін түсіп тастасаң. Кетіп баратырмыз. Короче, сендер, достар, арнаға тіркеліп отырыңдар. Лайктарын басып отырыңдар. Кім контент көрсетеді, жігіттер? Кім контент көрсетеді? Ешқайсы контент көрсетпейді. Короче, жігіттер, біздер қайға баратырмыз? Антикафе. Антикафе, антикафеге баратырмыз, короче, осы. Сосын келіп, көз ашқаннан кейін сразу. Короче, достар, біз деген мынандай антикафеге келдік. В общем, бәрі ішінде кофе, бәрі бесплатно екен. В общем, да, да, да. Мынаны мына жақта ойнадық, достар, мынаны. Дегендер бізді сонда бір-ақ голға ұтып кетті, короче, достар. Енді білмейміз қазір не істейтінімізді. Қазір енді ішке кіріп настольный игралар ойнайтын шығар, достар. Мында прикольчикпен Нұрлан отыр екен. Че там, не ойнаймыз, мафия ойнаймыз ба, жігіттер? Но бірақ еще Дейлинге де позор, үшеуіңе де позор сосын ішіне кетіп бар ғой. Екеуміз де сол кісіге бересің, а? Хорошо, сізде бір минут бар ақтауға. Ренат, айтып тұрмын, не істеп айтамын саған. Ренат, басты, реально, басты көрмей тұрсың ба, енді мафия екенін? Сіз подозрительно отырсың ба? Нұрлан қалай мафия. Достар, біз деген қараңдар, мынандай корейский, японский кухняға келдік. Сапар біз осындай жерге алып келді. Сушилар мощный екен. Мына жақта Дейлин, қазір Дейлин новый курткасын алуға барамыз, достар. История курткамен алады да. Қазір енді тамақ ішіп алайық, достар. Сендер де тамақ ішіп отырсаңдар, ас болсын. И бізге де ас болсын. Достар, тағы да барлықтарыңа сәлем. Бүгін біз тағы да, достар, батутқа келдік. Өткенде батут бізге ұнап қалды, достар. Бүгін тағы батутқа келдік. Бүгін что-то адам аз сияқты, достар. Адам аз болса, вообще кайф. Ау, что там, Ренат? Ал, инстадан көріп қой. Біз керісінше секіріп жүргенбіз ше. А, давай, давай. Адам аз екен, достар. Дерске от қазір. Хопа, хопа. Сендер видеоға лайктарын басыңдар, достар. Арамызға давайте тез-тез 200 мыңға жеттік, уже 300 мыңға жетіп тастайық, достар. Давайте. Так что бәрін тіркеліп кетті. Бағаналы бері трюк істеп жатырық біз деген. Мына жақта Ершат тағы бір трюк істеймін дейді. Давай, балам. Давай. Молодец, достар, Ершат. Не жатсың ау, бауырым? Не жатсың? Жатыр. Жатсым жайлы болсын. Дұрыс па? Секір ама, секір давай. Достар, бүгін бізде деген үйде отырмыз. Бүгін бізде уже почти соңғы күн, уже ертең түнде бізде поезд, қайтамыз уже деген. Алдыңғы жаздағыдай көп көп моменттер түсіре алмадым, достар, влогта. Хотя бір апта жүрсек те осында көп заттар түсіре алмадым, достар, ренжімеңдер, если что. Енді біз деген қазір видео түсіріп жүрік, достар. Кім көп подписчик жинайды деген TikTokқа, достар, ол видео скоро шығатын шығар, немесе может уже шығып болған шығар, достар, білмеймін пока что әлі. Енді сол видеоны түсіріп жатырық пока что. Еба, мына жер, достар, просто әдемі болып жатыр, қараңдаршы. Не деген атмосфера мынау. Біз жүрміз Көктөбеге әлі көтеріп келе жатырық, достар. Әлі жетпедік. Шаршадың ба? Иә. Мына достар, орманы, тау, короче. В общем, қазір енді білмеймін, қазір төбеге жетіп алайық, сосын ол жақта тағы влог түсіру керек әлі маған. Сосын TikTok түсіру керек әлі маған, достар. Достар, біз, короче, Көктөбеге келдік. Қараңдар, мына жер кімнің есінде, достар? Осы жерде менің фотом бар еді, достар. Мына жаққа қоямын осы жерге. Осы фото кім есінде? Анау Ершат, Ренат тұр. Қазір көреміз життің қандай болып жатқанын. Мә, дым көрінбейді, достар. Дала тұман. Қар деген жестко болып жатыр мында. Вообще дала тұман, қазір қараңдар. Түк көрінбейді. Достар, біз енді қазір иллюзия жаққа кіріп бара жатырық. Көктөбеде осындай жер бар екен. 3000 теңге дейді. Кетпей ал, кіріп көрейік ал. Жан жағымызда айна. Опа, ана. Айна. Я мына мында. Это что-то фигня. Ренат кім? Ренат анда кетіп бара жатыр. Жолдан. Тоқта, мен өзім Майнкрафтта айтатын сөзімді айтып жасап көремін. Так, достар, сол жақпен жүрем деген тема бар еді менде. Что за фигня, не? Его. Опа, Ренат жүр ғой, достар, мында. Тікал, достар, неқты өтейік сендермен бірге. Опа, разноцветный, что? Тупик па не? Достар, мен келдім, неқты қараңдар. Мында есік тұр. Опа. Это что за фигня? Ебал, достар, базар жоқ. Опа. Еее. Мына қараң, достар. Төмен қара. Мына жер вообще ғой, достар, еба. Мына жерді қараң. Мына жақты қара сен, Ершат. Мына жақты қара. Ершаттың реакциясын көрейік. Вообще непонятно, достар. Тағы бір иллюзия. Ана жақта өзім көріп тұрмын. Еба. Опа, еба. Мынаны қара. Е, тоқта. Еба, мынау Майнкрафтта шейдер. Соғысатын. Короче, достар, мына жақта өте оңай, мына жақта видеолармен кіріп қаласың, достар. Мына жақта. Кеттік ей. А, непонятно көп болды, мына жақта өзімді көргенге, достар. Ладно. Еба. Төмен қаран, достар. Достар, қараңдар, Ануар ана жақта жүр. Мен болсам душ тауып алдым, мында екен андай жер. Ал ашып кіріп көрейік. Опа. Опа, достар. Жер аппақ. Сосын мына еба, достар, мына қараңдаршы, просто базар жоқ. Достар, дала кәдімгідей джингл бенз болып жатыр. Smack that болып жатыр дала, короче, достар. Қараңдар, қар деген қалың кәдімгі. Сендердің қалаларында кәдімгідей қалың қар жауып отыр ма, достар? Комментарий жазып кетіңдер. Бізде мысалы мына жақта Алматыда кәдімгідей қарын жауып жатыр. Қарын деп болған, қалың жауып жатыр. Шымкентте вообще қалың жауып жатыр дейді, достар. Вообще суық дейді ол жақта. Біз қазір Алматыда жүрік, Алматы қазір более-менее жылы, бірақ қарлы да нормально болып жатыр, достар. Сендер жақта қар жауып отыр ма, комментарий жазыңдар. Ал біз қазір деген, достар, антикафеге барадық. Осы Алматыдағы, короче, барып алып мафия ойнаймыз сол жерде. Өте қызық болады. Өткенде де барғанбыз, достар. Инстаграмға салдым мен оны влогқа. А, влогқа да қостым айтпақшы, достар. Инстаграмға тіркеліп кетіңдер. Осындай көп жаңалықтар бірінші болып білесіңдер сол жерде. Достар, короче, біз деген андай неге антикафеге келдік. Мен бастайын жатыр. Ішіне қараңдар, адам жоқ екен. Так, по идее, көбісі төбеде да. Барып көрейік үстіге қарай. Опа, достар, қараңдар. Антикафеде, в общем, мына жақта настольная игра, анау мынау. Так, Ринат жүр мында. Бар, бәрі бар екен, достар. Мына жақта андай пуфик, анау мынау, короче, достар. В общем, дерзко. В общем, бүгін осы жақта боламыз. Мында ойнап жатыр Нұрланмен, 0-5-ке қойып. Ей! Достар, бір гол салып жіберді Нұрланды. Кеттік ал, достар, короче. Нешінші? А, достар, қаншада қанша болды? 3-2 ма? 3-1. Неге 3-1? Бір гол салды, санамайды. А, давай, давай, кеттік, достар. Пока что 3-1. Кеттік ал. Достар, короче, бұл бізде уже Алматыда соңғы күн, біз қазір тамақ ішуге келдік. Қазір Нұрлан үйіне барамыз, достар. Нұрлан үйінде барып, білмеймін не істейтінімізді, видео түсіретін шығармыз, көреміз. Алматыда 7 күн уақытымыз уже өтіп кетіпті. Бірақ влог көп түсірмедім, достар. Енді влог қысқа болып қалса ренжімейміз, короче, достар. Достар, біз Нұрлан үйіне келсек, мына жерде кеше. Мына жақта, достар, бәрі ұйықтап отыр. Мына жерде Алишер ұйықтап отыр. Мына жақта прикольчик пен Нұрлан ұйықтап отыр, достар. Үй қап-қараңғы болып отыр. Біз жүрміз. Достар, короче, біз деген уже Шымкентке келдік, достар. Қазір деген тамақ ішіп жатырмыз. Қазір бұл бала кетеді аэропортына. Енді мен ғана қаламын, күнде видео түсіріп қайтадан басталады, достар. Кетті Ершат, достар. Ал енді білмеймін мен бұл баланы қашан көретінді. Кетті, короче, маған енді маған да үйге бару керек. Менің таксиім келіп қалады қазір, достар. Опа, келіп тұр ғой менің таксиім. В общем, қой, достар, үйге кеттім ал. Болды, достар, біздің Алматыға барып келетін поездкамыз бітті, достар. Иә, мен қазір өзім үйімдемін. Ершат өзінің үйіне кетті, Ринат өзінің үйінде, достар. Мен қазір көріп тұрғандарындай өзім үйіме келіп отырмын. 7 күніміз өтіп кетті, достар. Былайынан зу өтіп кете салды 7 күннің өзі. Қазір енді осы видеоның бәрін монтаждап сіздерге влог қылып шығарамын. Одан кейін, достар, скоро челлендж шығатын болады, достар. Қандай челлендж екенін уже білетіндей шығарсыңдар да, кейбір или мүмкін білмейсіңдер, короче, достар. Енді сол челленджді түсіремін, достар. Жалпы қызық болды негізі, достар, Алматыға барып қайтқан қызық болды. Маған да жазда барып қайтамыз, тағы да бұйыртса, жазда барып қайттық, алдыңғы жазда, осы жазда тағы барып қайтатын шығармыз деген ойдамыз, достар. Бұйыртса баратын шығармыз. Иә, достар, видео лайктарын басыңдар, достар, арнамызға тіркеліңдер. Давайте тез-тез каналға 300 мың подписчикке жеткізіп тастайық, достар. Сендермен болған мен Айшуақ, достар. Және менің қасымда болған көптеген ютуберлер, бәрін танисыңдар. Сау болыңдар.